Біреуі наркоман, біреуі алқаш. Е, Құдай, кімдерді жинап бердің? Ер кезек 3-ке дейін аузымыздан сағызымыз ұшып кеткенше кәнекей. Ағайын! Ойбай! Ал сәлем сөздің анасы болар айқын, оны ежелден қазағым бағалайтын. Тойға келген ағайындар армысыздар, асабаға құбақшытып қарамайтын. Өздері қалжыңдасып сөйлегенде сөздері сүйегіңді жаралайтын. 30 күн ұлан асыр тойын жасап, 40 күнде де қыдыры тарамайтын. Той десе қубасы домалайтын. Қазақ елі ассалаума ағалейкум айебеу. Ай, дәл бүгінде жүрегім менің тулап жатыр, қыздардың көз жастары қурап жатыр. Өйткені Бекнұржанды үйленді деп бүкіл Жетісай мен Алматының қыздары шулап жатыр. Айебеу. Ремикстің атасы ғой Бекнұр деген, дәл олай қып өлеңде ешкім келтірмеген. Үйленем деп миы қазір быт-шыт боп жүр, ремикстен қиын ғой деп естімеп ем. Жыр десем қосқан атым қалықтай ма, энергия аспанға шарықтай ма? Бекнұрдың алғашқы бұл тойында қиқу ұстап қоздыратын халық қайда уайебеу. Енді осы арнайылап жалпы келінге заманауи өсиет болсын деген ниетпенен қазір осылай айтпасақ түсінбейтін болды. Сондықтан да бәрін кірістіріп осы өсиетке арнадым. Бағасын берерсіздер. Қысқа көйлек мода деп киіп кеп тұрмау келінжан, абысындардың ішінде араласпай ешкіммен вип боп тұрма келінжан. Қайнағалардың көзінше жұлқынып билеп өзінше хип-хоп қылма келінжан. Ашық-шашық фотосап әлеуметтік желіде хит боп тұрма келінжан. Отбасыңның шаруасын 10 секундта бітіретін тикток қылма келінжан. Вайнер келін болам деп лайық қума келінжан, әзілдесіп енеңмен хайып қума келінжан. Қосағыңменен қосағар, қосанып құсап уәдеңнен тайып тұрма келінжан. Әй, карантиннің 4-ші толқынындай күттіріп, ғайып болма келінжан. Үйіңдегі сөздерді WhatsApp қасап тарқатып жайып тұрма келінжан. Тәрбие мен тәлімнің тренді бол қарағым. Қаңлыларға кеп түскен келіндердің ішінде бренді бол қарағым. Не деп ақыл айтайын келін саған, жетпей отыр ақылым бүгін соған. Адалдықтың құлатпа ақ жалауын, сол үшін де берілген ғұмыр саған. Сүрінгенде ата-енең тік тұрады, шырпыр болып шығады шықты жаны. Дос таңдамай бәрімен сыйласа бер, бірақ жаудың таңдап ал мықтырағын. Жаным келін таслақтырма Бекнұрға, жарқырап жүр көңіліңді қалдырма. Үй сенікі, төмендеуге қақың жоқ, ел тұрғанда алдыңда, Бекнұр тұрғанда артыңда. Ахо! Деп өсиет осындай, құрметті ағайындар. Енді осы жердегі барша біздің еліміздегі осы ұрпақтардың, жалпы айтқанда көзін көрген, осы ұрпақтарды жетілдірген рухтар, әруақтар қауымы бар. Ол кісілерден аттап кетуге болмайды. Сондықтан да осы әулеттен, осы үйден үміт еткен барша әруақтарды атап жіберейік. Алдымен әруақ аталар, алдымен әруақ аталар, оларды айтпай қаяқын жай барақат жаталар. Көңілі таза болған қарымақты, ұрпақпыз сыйлап өткен әруақты. Ал ендеше тоқталайық өткендерге, қазақ деген әрқашанда шаңырақты. Келінжан осы жұрпақ қарап тұрсаң, өтіп кеткен әруақтардан тарағандар, сол даларды жүрегімен қалағандар айебеу. Деп мен барша, осы әулеттің әруақтары атамыз Шақаман, әжеміз Дариқа, атамыз Медетхан, нағашы атамыз Әбдіқадыр, нағашы апа Айшолпан, әпкелеріміз Гаухар және Арайлым атты бір топ әруақтар қауымына қос сәлем болсын, келінжан айналайын. Жатқан жері жайлы болсын, бір аунап тұрып атқан шығар. Әруақтардың құрметіне тағы да қос сәлем болсын, келінжан айналайын. Өлі риза болмай, тірі баймайды деген еліміз ғой, ағайын. Енді осы әулеттен өткен әруақтарға бір сәлем салып қой, бір риза болып жатсын. Ал беташарды жалғастырайық, ағайын. Ал енді беташарды бастайық. Атап әкелген көрімдіктеріңіз болатын болса, дайындап отырыңыздар. Каспий Голд десеңіздер, Каспий Голд, Центр Кредит, Жусан Банк, Евразийский бәрін сіздерден алу үшін жасап қойғанбыз. Бүгінгі тойды мен банкіні алмайын, бірден айтып қояйын, банкі осы үйге қалады. Сондықтан да қандай ақша жасаңыздар да көрімдікпен от душинан салып отырыңыздар. Сосын келген кезде билеп, бүгінгі күннің күн екенін білдіріп келіңіздер. Как будто Яссауидің тайқазанына пітір садақа жасаған адам құсамай, настроениені көтеріп, ертең кредиттің ақшасы ет, мынаған бергенше соған беруің керек еді деген ниет болмасын. Ондайдан Құдай сақтасын, билеп кеп, билеп кетіңіздер. Домбырамен қосылып қошеметтеп отырыңыздар, кеттік. Ата-баба салтында аталарым нар тұлға, айтатыны өсиет, тектілік бар қалпында. Келін жаным айдай, шекер мекен балдай, аналарға салшы келін сәлеміңді ау тағыдай. Ағаларым қандай, аталарым балдай, сәлеміңді салшы келін, иіліп салған талдай, иіліп салған таңдай, иіліп салған тал, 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 талдай. Деп мен ортаға барша аталар мен әжелер қауымын шақырып жер. Ал қымбат қонақтар, енді ортаға барша аталар мен әжелер, үлкендерді шақырайық. Тұрғанбек көкеміз бастаған Қойшыбай, Ұлбаған, Бану, Салтанат, Уәлихан есімді ата апаларыңа жұп Ремен дұрыстап қойыңыз, аға. Нағашылар бармыз ба, нағашылар? Бекнұрдың нағашылары бар ма? О! Жиенінің көтеріп әзілдерін, атымда тайт деп отыр қазір менің. Той болғанда отырар алғашқы боп, Нағашылар деп бүгін езілгенім. Нағашылар, нағашының ішінде дарасы бар. Нағашыңды сыйласаң бағашылар. Бермен қарай барлығын келіңдерші, көрімдікті от души беріңдерші. Нағашылар, нағашылар.